31 шарнаны енді қосып, таң сарыны көріп отырған барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Достар, еске саламыз бағдарламаның WhatsApp номер қосулы тұр. Егер де құттықтау жылдағыңыз келсе, мархабат, бізге хабарласыңыздар, біз сіздердің хаттарыңызды міндетті түрде оқитын боламыз. Құрметті көрермен, еске сала кетейік, студияға хабарласып, қонақтарға сұрақ қоюға да болады. Студияның байланыс нөмірі 312-1020, қала коды 8727. Қонақтар, демекші, таң сарынның тағы да бір қонағын қарсы алуға дайын тұрмыз. Стендап комик Жансая Мұратбекова бүгін бізде қонақта. Қайырлы таң. Қош келдіңіз, Жансая. Қалыңыз қалай, келіңіз, ортаға шығыңыз. Сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Мен де қуаныштымын. Сіз келгелі бірден көңіл күйім көтеріліп кетті, неге екенін білмеймін. Аурам сонда. Иә, солай. Уверен сонда отырса. Қазір біз туралы бір нәрсе айта ма деп уайымдап қалдым ғой. Жоқ, мен ондай жоқ. Таңертең ондай емеспін. Сағат нешеде басталады? Ол кешке қарай басталады. Таңертең өзім ұйқым қанбай бит-бит кеп тұрғаннан кейін ондай артық әңгіме айтпаймын. Сағат қаншада тұрдыңыз? 6-да тұрдым. 6-да? Олай болса біз сіздің ұйқыңызды ашайық. Бізде қонақтармен керемет ойын бар. Қазір мен барабанды айналдырамын, қандай тапсырма түседі, соны орындайтын боласыз. Дайынсыз ба? Жақсы ма? Кеттік, ал. Кез келген тапсырмаға дайынсыз ба негізінде? Енді иә. Қатты қинамаса екен деп тұр ғой негізі. Қазір көреміз. Иә. Қалай боларын, не істеткізіп қояйын деп тұр. Так, нөмірі 12-ші тапсырма. 11 дейді. Аудармашы деген тапсырма екен. Ол қандай тапсырма? Біз қазір сізге орыс тілінде қазақша әннің аудармасын айтамыз. Сіз сол қандай ән екенін табуыңыз керек. Жақсы. Музыкаға жақынсыз ба негізі? Ой, жақынмын деп қазір пазар болып тұрсаң. Бұл физикалық тұрғыдан емес, ми жағынан ояну болайын деп тұр. Олай болса кеттік. Держи меня за руку. Если хочешь взлететь высоко, чувство ракета. Сезім зымыран. Бәрекелді, зымыран, Мираша Гүнісов. Дұрыс. Келесі. Все знают, что делать. Все знают, но ничего не делают. Любовь обижается, что ее не ищут. А, мимая. Некин бәрбілет, бәрбілет, бәрбілет. Текдім істемейді, найчуан бәрбілет. Бәрекелді, таптыңыз, келе сұрақ. Она смотрит грустные фильмы и горько плачет, не спит ночами, а когда звонят парни, врет, что мама не пускает погулять. Почему она не слушает, почему требует еще танцев? Не бой оно, қанай. Олғыз. Олғыз, бәрекелді, тыңдайық қанай. Не олғыз. Бәрекелді, керемет. Жетеді деп ойлаймын. Барлығын да тапты. Бәрекелді. Жаңа ғана ұйқым қанбады, алтыда тұрып әрең келдім деп отыр едіңіз. Сол соланы тапсырманы керемет орындадыңыз. Барлығын таптыңыз. Ой болса жайғасыңыз. Жайғасыңыз. Ал енді басты әңгімемізге көшейік. Стендап комик деп айтып жатамыз. Негізінде ол шетелде көп қалыптасқан түсінік. Ресейде де талай бағдарламалар шығып жатыр. Қазақстанда қалай болып жатыр бұл жағдай? Біздің Қазақстанға негізі енді жалпы орысша стендап біраз болып дамып жатқалы. Қазақша стендаптың енді қарқын алып келе жатқан кезі әлі де жас десе болады. Себебі мен өзім ең алғаш қазақ тіліндегі стендапты 2018 жылы оқығам. Сол кезінде маған ұсыныс түсті, қазақ тілінде де стендап жасауға болады екен ғой деген сияқты. Бірақ көбісі жаңағы адамдардың барлығы әзіл әлем мен Тұрсынбек ағалардың монологтарымен шатастырады да, сол ой екеуі бір нәрсе ғой деген сияқты. Ол кісілерде монолог деген белгілі бір тақырыпты басынан аяғына дейін айтады. Бізде стендапта көбіне адам басынан өткен оқиғалар ол бір блокта мысалы 6 нәрсе айтуы мүмкін деген сияқты. Кеше ана жерге бардым, сосын ананы кімді көрдім деген сияқты. Оның да айырмашылығы бар. Одан бөлек сол жаңағы ресейден қайталайсыңдар дейді. Ол ресей өзі Америкадан қайталап жатыр. Енді біз біреуден қайталап көшіре берген емес қой. Сосын қазақ тілінде шығару керек екен деген ұсыныстар, әртүрлі креативный продюсерлер шығып өздері жасап алғаш рет сол қазақша стендап жасап көрді. Ары қарай біз өзіміз
қазіргі қазақша стендаптағы жігіттермен әзірше қыздардан жалғыз өзім королева стендапа такое дейді ғой. Сол жерде бәріміз бірігіп өзіміздің күшімізбен әзірше даже спонсор да жоқ, бірақ әйтеуір сондай концерттер ұйымдастырып қазақша стендапты көтеріп жатырмыз. Онымен айналысып енді толыққанды айналысып жатқанымыз уже 2 жыл болды. Бәрекелді. Жаңағы монологтармен шатастырып жүрген адамдардың қатарында мен де бармын. Негізінде басында шыққан кезде, Қазақстанда шыққан кезде мен ойлайтын, бұл дәл сондай сияқты ғой деп ойлайтын, оказывается, қазір міне сіз айтқаннан кейін түсіндім. Ал енді қазақ стендапының концерті жалпы көп па бізде қазір? Оған сұраныс көп па? Қазақ стендапының концерті біз қалаларда, жаңағы белгілі бір аймақтарда көп сұраныс бар. Алматы қаласында біз жиірек жасап тұруға тырысамыз. Ең бірінші біз осы мысалы YouTube-қа шығатын кәдімгі материалды пысықтаймыз ғой. Оның өзі шамамен 1-1.5 ай уақыт алады. Біз аптасына 2 реттен, яғни техникалық кештер ұйымдастырамыз, оны тексереміз, өтпейтін жерін алып тастаймыз, қайтадан жаңадан жазып келеміз. И концерттерде мысалы сонда техникалық кештердің барлығын көбіне қала енді отбасылы адамдар келе бермейді. Жастар келеді, жастар келгеннен қалта көтерерлік баға қоямыз, арзан 2000 теңге деген сияқты. Ал концерттердің құны ол енді орысша айтқанда отточный материал ғой, ол деген кәдімгі жинақталған өте тығыз материал болғандықтан біз оның құнын көтереміз 5-6 мың деген сияқты. Бір жағы арендаға да жаңағы бізді түсіретін съемка енді қаншама жұмыстардың ақшасын төлеу керек, содан кейін қымбатырақ болып жатады. Сонда Алматы қаласында сұраныс енді техникалық кештерге болып жатқанымен концертті біз 1 немесе 2 ағырет беріп жатамыз кейде жылына үлкен қылып. Ал былай енді съемка үшін бірнеше концерттер ұйымдастырып жатырмыз. Маған негізі стендап өте қатты ұнайды, шетелдіктерден көріп жатырмыз ғой. Қазақша стендапқа қазір кішкене ерекше көңіл бөліп жатырмын. Өзіңіз білесіз, енді осы салада жүргеннен кейін кез келген стендап комиктің өзінің образы болады, қалыптасқан тақырыптары болады. Яғни бір адам шыққан кезде осы тұрғысынан әзілдейді деген сияқты. Сіз өзіңіздің образыңызды қалыптастырып үлгердіңіз бе? Және көбінесе қандай тақырыптарды қозғайсыз? Менің образым енді жаңа айтып тұрғанымдай жалғыз қыз болғаннан кейін де ма әйтеуір бірден қалыптасып үлгерді. Және мен енді декретте отырған әйел ретінде, жас босанған ана ретінде сол тақырыптарды көп қозғап отырсам, және ең алғаш мен бастаған кезде негізі кез келген жерде кинода болсын, жаңағы стендапта, КВН-дегі бір нелер болатын болсын, конфликт бар жерде әрдайым қызық. Сол себепті мен жолдасыммен конфликттерді жеткізуге тырысам. Дико деп мүмкін естіген боларсыздар. Әйтеуір дико дидарды дико деп өзім сол күйі атып кеткем. Қазір оқырмандар да барлығы дико дейді. Сол жолдасыммен конфликттерді кейде асыра сілтеу арқылы. Ол кісі ренжімейді ма сіз сахнаға сондай дүниелер шығарғанда? Ренжімейді. Ол керісінше айтады, бір бірдеңе осы өмірде отырып, үйде отырып бірдеңе оқысып, мынаны стендап қайтса шы осылай отырады да. Яғни көмектеседі екен. Көмектеседі, иә. Керісінше мына негізі көбіне көрермендер барлығы ойлайды, мені бір андай өз бетімен кеткен, күйеуін тыңдамайтын келіншек деп түсінетін шығар. Бірақ соның артында барлығында жолдасым Дидар тұр. Ол кісі менің барлық оқитын материалымның барлығын тексереді, редактурадан өткізеді, алатынын алады, қосатынын қосады. Өзі міне осыны айт деп береді. Мен өзім жазып алып келемін, ол кісі просто артық жерін, кемін жерін. Редактураға да қатыса ма? Редактураға да қатыса. Яғни оның хабары бар екен ғой, иә? Бұл сферада. Ол кісі өзі автор сценарист болып жұмыс істейді. Бәсе, бәрекелді. Сол үшін екен ғой. Мынау біз енді көптеген Әзірісқақ театрлардың концерттерін түсіреміз, жалпы сондай жиын тойларға барамыз ғой. Кейде мысалы асабаларды тыңдап отырған кезде де олардың айтып жатқан әзілдері өтпей қалады көрерменге, тыңдарманға. Сіз жаңағыдай сол неден редактурадан өткізем деп айтып жатсыз ғой. Қайсы өтімді, қайсы өтімсіз, соны сіздер қалай түсінесіздер? Бірінші кезекте жаңа техникалық кештерде. Техникалық кештерде көбіне студенттер, жастар келген кезде менің отбасы тақырыбына арналған әзілдерімді түсінбейді олар. Өйткені отбасы құрмаған жас жігіттер қыздар, иә, оны түсінбейді. Сондай кездерде оқысаң деп әйтеу көңілің қалмасын деп күле салады да. И ана жерде енді менің орнымда бір жаңадан келіп тұрған бір стендапер болатын болса, ол міндетті түрде сынып қалады ол жерде. Өйткені ана адам күлмегеннен кейін жаңағы кері байланыс болмағасын, андай біртүрлі болып қалады ғой. А мен ондайға үйреніп кеткенмін, етім үйреніп кеткен, себебі оның жағдайын түсінікті. Оларға мысалы сол ой мен кеше студент болып анаған бардым дегендер әлдеқайда өтеді, бірақ ол тема маған жат нәрсе. Өйткені мен қазір
оны нетенесем, дәл қазіргі жағдайым менің ол емес. Сезіне алмаймын. Иә, сезіне алмаймын, уже оны ондай жеткізе алмаймын. Сол техникалық кештер арқылы әзіл өту өтпеуін тексереміз. Және содан кейін, мысалы, өзім отырған кезде де, білмеймін, чойка деп айтады ғой. Былай қарап тұрсаңыз, енді менің басымнан өтіп жатқан нәрсе, барлық мысалы, мен енді стендаптан бөлік вайндарда түсірем ғой, мамаларымыздың бір сөздерін, немесе қыз-келіншектердің бәрімен ететін сөздерді барлығын сториске бірдеңеге салып көрем. О, я точно сондай ғой, мен де сөйтіп отырмын, мен де бүйтіп отырмын дейді, а, вот это, о, ано деп кәдімгі өзім түртіп. Кері байланыс болған кезде өзіңізге түртіп аласыз. Ал енді менде мынадай сұрақ, сіз шетелдікте стендаптарды, стендап комиктерді байқайтын шығарсыз, иә? Ол жақта еркіндік көбірек, иә? Мысалға, сөзде де ешқандай редактура жоқ, яғни боғауыз, балағат сөздерді де айта береді. Ал бізде ше, мысалы, сіз біздің қазақ стендабының өкілі болғандықтан, бізде сондай сол жағынан кішкене еркіндік аз емес пе, және де бұл сізге қалай әсер етеді? Керісінше көмектесем, әлде өзінің қиыншылықтары бар ма? Негізі еркіндік біз өзіміз жалпылана жаңағы жігіттермен бірге осы қазақ стендапын ашқан кезде еркіндік бар деп бердік, еркіндік беріледі барлықтарыңа деп, бірақ басында енді андай болды. Шыны керек бізде ол алғаш жасап шығардық, оның тек қана мана жаңағы стендапты оқып қана қоймай, одан бөлек сен ана басқа адамдарды да қадағалауың керек, съемкасын қадағалауың керек. И кейбір жерлерде біздің жіберіп алған тұстарымыз болды, артық боқтап жүргендер болды мысалы. Одан кейін жаңағы, ай, осылай айтсаң күлкілі болады деп, боқтатып былай мысалы сөйтіп жүргендер болды да. И сосын содан кейін келе ана жерде өзі алғашқы стендаптарда ол енді осыдан 2 жыл бұрын ғой, біз түсіндік онымен мысалы боқтап ешкімді күлдіре алмайсың деген сияқты. Бірақ кейбір жерлерде бір андай паразит боқтаулар болады, бірақ сол келіп тұр, соны айтпаса болмайды, анау соның сәнін келтіретін сияқты болып тұратын адамдар болады да, оларға тек бір мысалы екеу үшеу ғана қолдануға рұқсат етіледі. Оның өзінде де жаңағы оправданный дейді ғой, сол өзінің орны бар, дұрыс бет алды әшейін аузына келгенін айта беруге болмайды. Олар енді үйреніп қалған шетелдіктер, ал бізде бәрі бір кішкене ерсілеу көрінеді ол нәрсе. Жоқ, мынау Бақтиярдың айтып отырған сөзінің жаны бар, өте керемет сұрақ болды. Мынау менталитетке байланысты біздің елімізде. Мысалы үшін Павел Воля стендаптарын көретін болсақ, енді ол алдын ала ұйымдастырылған, келетін қонақтар белгілі, соларды кішкене шағып сөйлеу деген сияқты. Егер де сол дүниені бізге қоссақ, көрермен қабылдайды ма, қабылдамай ма? Себебі ол жайғана әзіл емес, астары бар да, тіпті адамның намысына тиіп кететін дүниелерді айтып жатады кейде. Енді ол көрермендер шыны керек, андай көбіне бізде стендапта негізі жақсы қабылдайды, бермейді. Жастар жағы жақсы нетеді, үлкен кісілерден түсіндіру қиын ол кісілерге. Одан кейін жаңа комментарийға неше түрлі нәрсе жазып кетеді, өздерің сөйтпегеннен кейін ең бірінші несі, мысалы бізде кейде шыны керек бір мүмкіндігі шектеулі адамдар келіп жатады. Немесе ерекше бір жандар келіп жатады, бірақ олар өздеріне өздері әзілдеп солай шығарады да, ол оған біреу жазып бермейді, немесе біз комик ретінде шығып жатады. Бірақ енді әлі күнге концертке шығара алмай жатырмыз, өйткені орта жолдан олар уже кейде вот жаңағы техникалық кештерде көрерменге өтпей қалған әзілдерін ауыр болып көрінеді ғой енді ол. Содан кейін сынып қалады да, біз оны шақырамыз, ештеңе етпейді. Ол сіз сияқты адамдар бар, мысалы оны көреді, сіздің де көрерменіңіз пайда болады деп, ал олардың құлшынысы өте керемет. Сондай кездерде халық түсінбейді, өзіне өзі күліп тұр, жетісіпті деген сияқты мысалы ше, соны күлкі қылып тұрсаң дегенде. И мысалы келген қонақтарға да біз айтпаймыз сізге осындай шутка айтамыз деп, бірақ көбіне біздің достарымыз келіп жатады, танымал блогерлер, вайнерлер, соларға біз енді әзілдейміз. Кейбір ел ағалар келіп жатады, ол кісілерде, бірақ осы YouTube-қа көбірек салған сайын ол кісілер өздері іздеп келетін болыпты да, маған не әзілдейді дегенде үйтіп күтіп отырады алдыңғы қатарда. Содан кейін оны айтпасқа тағы болмайды, кейде бір импровизациямен кейбір нәрселерді айтып жібереміз. И қазір именно келген көрерменнің көзқарасы, қабылдауы өзгерген, тек жаңағы YouTube-та көріп алып кейбір кісілер енді түсінбей сондай жазып жатады оны, бірақ өмірде көрген кезде мүлдем басқа. Яғни біздің менталитеттің өзіндік алатын орны бар, иә, дегенмен. Иә, бар, сол міндетті түрде оны сақтаймыз, міндетті түрде асып кетпеуге тырысамыз. Белгілі бір мысалы аймақтар туралы сөз қозғап жатсақ, сол жаққа тиіп кетпейтіндей барлығын ескереміз. Тигізсек те қатты тиіп кетпейтіндей қылып айтамыз десеңші. Ал енді мынадай сұрақ, жалпы өнер адамы өзі кумирі болады, немесе біреуге қарап бой түзейді. Сіздің сондай бір кумиріңіз, немесе біреуден үлгі алатын тұлғаңыз, немесе адамыңыз бар ма? Иә, бар. Нұрлан Сабыров.
Вот, вот, Бірақ сондай бір үлкен аудиторияда концерт өткізу, стендап жасау, көрсету қиын емес па? Себебі кішкентай бөлмеде шағын ғана адамның алдында өнер көрсету бөлек, сезесін, көресін, ал аренада ол қиын емес па? Жалпы стендапер үшін? Негізі өте қиын. Біріншіден ол жаңағы оқитын монологтың тығыздығы, себебі сен жоқ дегенде бір сағаттық жазуын керексің. Ол негізі бір жарым сағат видеоәлі мысал. Одан бөлек сенің алдында, енді орыш айтқанда, разогрев қыздыруға белгілі бір қатты, енді танымал болмаса дос, Қазақстандағы бір стендапер шығады, жаңағы сөйлеседі, жаңағы Нұрланды шығармай тұрып деген сияқты, халықты қыздырып, күлдіріп алады, өйткені бірден Нұрлан шыға сала алмайды ол жерде, өйткені стендапта бір арасында ән айтады немес бөліп ол кісі чисті зон бастан аяқ бітіреді. Енді ол арена жинау өте қиын бір өзіңе, өйткені мысалы ойлап қарасаң, ары кетсе үш адам шығатын жар, сенің алдында екі адам, мен өзің үшінші болып. Ал мынадай кішігірім концерттерде біз 10 шақты адам шығамыз, қатты қорқыныш жоқ. Бірақ біз енді осы Алматы қаласында жазда концерт берген болатынбыз. Мұхтар Әуезов театрында 600 адамға концерт бергенбіз. Одан кейін тағы да 800 адамдық жаңағы Астанаға, неге Шымкент қалаларына барып келдік те, сол кездерде андай бір күш жинап аласың, мотивация беріледі. Және осы Тұрсынбек аға айтқан болатын, жалпы монолог оқыған кезде КВН-да жайдарманда әйтеуір қасында командамен сеніп тұрасың, анау анын айтып жүреді, немесе белгілі бір жерде отбивка қойып, музыка қойып жауып жібересің деп, ал монологта сен жалғыз өзің тұрасың, барлық внимание сенде, бір өзің жеткізуің керек, бір өзің күлдіруің керек деп. Сол жағы қиынырақ, бірақ жаңағы басында бірден монологтан бастамай халықпен сөйлесіп алуға да болады. Мысалы қал жағдайын сұрап, қайда жұмыс істейсің деген сияқты, арасында бір екі нелеріңді айтып жібересің, тычка деп айтады. Жаңа Нұрланның концертінде мен барам ғой дедіңіз, иә, одан кейін разогрев адамдар шығады ғой дедіңіз. Нұрланның концертіне разогревті сізді көреміз бе? Жоқ. Мен ойламаймын ба сізді разогревті көреміз ғой деп. Бір қуанып отырмын ғой сіз үшін. Ой, рахмет. Ол орысша ғой. Мен қазақ тілінде шығам. Олай болса, Нұрланның немесе үлкен комик, стендап комиктердің концертінде сізді көруімізге жақсы деп тілейік. Мен тағы бір сұраққа қойып үлгергім келіп тұр. Мына жақта Нұрлан Сабуров деп айтып жатырмыз ғой. Енді халықтың көңілінен шыққан адамдардың бірі, стендаптары ұнайды. Бірақ енді қателеспейтін адам жоқ. Өзіңіз мүмкін жаңалықтарды оқыған кезде көрген боларсыз. Бір сөзінен қателесті де, елдің барлығы теріс айналып концерттеріне бармаймыз деп шықты. Сіз енді маман ретінде осы салада жүргеннен кейін сол жағын қадағалайсыз ба? Өзіңіз бір білмеймін, байқаусыздан бір дүниені айтып қойып, кейін халық мені қалай қабылдайды екен қайтадан деген қорқыныш болмай ма? Қорқыныш болады әрине, ол андай. Енді мысалы ол кісінің сол жердегі айтылған сөздері барлығы бірден бір көрерменнің әсері де ғой. Отырып алып мысалы кейде кейбіреулер шынымен әзіл көтермейтіндер бар, кейбіреу енді қай хал адамды түріне қарап болжай алмайсың, кім не айтады деген сияқты. Кез келген нәрселерді айтады, мысалы біз сахнада тұрған кезде де кейбіреулер андай отырып алып бүйтіп бөле салады, ондай негізі болмайды мысалы ше. Өйткені ол да негізінде мәдениетсіздік. Мәдениетсіздік, иә. Бүкіл адам назарын өзіне аударып, енді ананың сөзіне сен оған одан да бетер әзілмен жауап бермесең, жай қоя салуға болмайды. Сен өйткені комик ретінде ол сенің кәсібилігіңді уже непрофессионализм, иә, кәсібилігіңді. Сіз оған керемет өзіңіз жауап бересіз, иә. Рахмет, жансая, сізде шығармашылық табыс тілейміз, отбасыңызда бақыт тілейміз. Сіздің концертіңізге барайық енді, алла бұйырса. Әумин, келіңіздер, мен келесі жыл деп сөйтіп ниет отырмын. Бәрекелді, сол күнге жете берейік. Рахмет. Көп рахмет тағы да келгеніңізге. Ал бізде қазір шағын жарнама, кейін жалғастырамыз.